мен мақсат абдуллаев бұл видеода ұйқыдағы екі түсінік ақында айтып кетпекшімін яғни бұл біреуі алтын сағат екіншісі күміс сағат алтын сағат ақында айтып кетсек алтын сағат дегеніміз сіз тұруыңыздан бір сағат алдыңғы уақыт алтын сағат деп айтылады яғни ә айрым кітаптарда бұл бес пенен сегіздің арасы деп жазылады айрым кітаптарда бес пенен алтының арасы деп жазылады ал біз күнделікті тұрмысымызда бұны пайдаланатын болсақ сіз тұруыңыздан бір сағат алдыңғы сағат алтын сағат болады яғни yani, сіз кнде күнділік, күнделікті уақытыңыздан бір сағат алдын тұруыңыз һәм ә, кішігірім дене шынығуы істеуіңіз керек ертеңгі күн дауамында болатын уақиғаларды азанда ойлап алуыңыз керек ұлма бір сағат өзіңізге этыбар беруіңіз керек болады екіншісі күміс сағат күміс сағатта бұл арқылы түрде онда ұйқылаудан алдыңғы бір сағат нәзерде тұтылады бұнда бес нәрсе інабатқа алыну керек біріншісі күн дауамында болған оқиғаларды қайтадан бір шолу жасау керек екіншісі ертеңгі болатын оқиғаларды бір көзден өткеріп режесін түзіп алу керек үшіншісі өзіңіздің денсаулығыңызға кішігірім бір ітібар беруіңіз керек мысалы үшін тіс жууыңыз мүмкін әртүрлі кейінгісі кітап оқуға әрекет етуіңіз керек һәм бесіншісі бұл экранлардан ұзақта болуыңыз керек яғни ақырғы ұйқыларыңыздан бір сағат алдыңғы уақытта телефон не болмаса телевизорменен шұғылдануға болмайды сол нәрсеге этібар беруіңіз керек біз тағы да сіздер үшін қызықты информацияларды білдіріп баруды дауам етеміз